Қазақстан Республикасы зайырлы мемлекет. Біздің елімізде түрлі дін өкілдері, дінді ұстанатын және ұстанбайтын да адамдар бар. Олар бейбіт қатар өмір сүреді. Зайырлы мемлекет бұл дінге қарсы мемлекет емес. Керісінше діни сенімді ұстануға рұқсат беретін мемлекет. Зайырлы мемлекет бұл дінді бақылаушы мемлекет емес. Діни бірлестіктердің қызметін реттеуші мемлекет. Зайырлы мемлекетте атқарушы, заң шығарушы және сот билігіне ешқандай дін араласа алмайды. Қазақстан Республикасында білім беру мен тәрбиелеу жүйесі дін мен діни бірлестіктерден бөлінген және зайырлы сипатта. Діни бірлестіктер және Қазақстан Республикасының азаматтары, шетелдіктер мен азаматтығы жоқ адамдар дінге көзқарасына қарамастан заң алдында тең. Ешбір дін мемлекеттік немесе міндетті дін ретінде белгіленбейді. Ешкімнің де өз діни нанымдары себептері бойынша Қазақстан Республикасының конституциясы мен заңдарында көзделген міндеттерін атқарудан бас тартуға құқығы жоқ.